шахмат біздің елде қарқынды дамып келеді. Қазіргі таңда бір ғана Алматы қаласында бірнеше шахмат академиясы бар. Сондай-ақ спортшылардың шеберлігін шыңдау мақсатында әртүрлі деңгейдегі жарыстар жиі ұйымдастырылады. Фаворит шахмат академиясының ұйытқы болуымен жыл басында жастар мен жасөспірімдердің лигасы ашылған болатын. 100-ден аса үміткер тіркеліп, іріктеу кезеңдерінен іркілмей өткен 16 мықты финалдық кезеңге жолдама алған еді. Бүгін шешуші сайыстар басталып кетті. Бас жүлдеден үміткерлердің бірі Раяна Жұмағали. Қатысушылардың ішіндегі ең жасы болса да, Раяна өте тәжірибелі шахматшылардың бірі саналады. Ол 6 жасында Қытайда өткен Азия біріншілігіне қатысып, 7 жасында Албаниядағы халықаралық турнирде топ жарды. Алматыдағы жарыста жеңіске жеткендер қомақты сыйақыға иеленеді. Алты айын көлемінде бізде шахмат академия фаворитті жарыс өткіздік. 14 этап болды. Сол 14 этапта 105 бала қатысты. Көп ұпай жинаған балдар тек қана финалға шықты. Бізде финалда гарантированный призовой фонд 150 мың теңге. Сол бізде тек қана 15 жасқа дейін балдарға қатысуға болады.